Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Мен Атырау облысы Қызылқоға ауданы Берқай Романшин атындағы қазақ орта мектебінің тарих пәнінің мұғалімі Тәжғариева Мейрамгүл Абатқызы. Мен өзімнің әдістемелік шеберханамды сіздердің алдарыңызға ұсынғалы отырмын. Бұл шеберханамда интерактивті сервистердің мүмкіндіктерін оқытуды жүйесінде қолданылатын бағдарлама мен ақпаратты жеткізу жүйесіне білім алушыдан кері байланыс алуда және тұрақты көмекпен сұхбатты қамтамасыз ету еді. Оқытуда инновациялық әдістерді ақпараттық коммуникациялық технологияларды қолдану арқылы оқушылардың функционалды сауаттылығын арттыру. Тарих пәнінде оқытуды Google өнімдері мен интербелсенді сервистерді оқушылардың білім сапасын арттыруда тиімді пайдалану және өздігінен білім алуға үйрету, көшбасшылық қабілетін арттыру. Маған айтсаң, ұмытып қаламын, көрсетсең, есімде қалар, ал өзім істесем үйреніп аламын деп Конфуций айтқандай, интерактивті сервистер Learning Apps, Quizzes, Indican, Google Form, Padlet, Wordle сияқты сервистерді үнемі сабағымда қолданып келемін. Google форма мұғалімдерге, ата-аналарға, оқушыларға сауалнамаларын өткізу, пәнге байланысты тест құрастыру, мұғалім мен ата-ана оқушы жөнінде ақпараттар базасын жинақтау, бөлім бойынша бағалау мен 90 бойынша жиынтық бағалауды құрастыруға болады. Оның бір дәлелі ретінде өзімнің 10 сыныпқа арналған бөлім бойынша жиынтық бағалауымды сіздердің алдарыңызға көрсеткелі отырмын. Байқасаңыздар, оқушылар өздерінің аты жөнін жазып, сыныбын толтырып және сұрақтарға нақты жауап бере отырып, тапсырманың барлығын орындап жіберу батырмасын басады. Google формасының нәтижесінде алдарыңызға көріп отырғандай әр сұраққа қай оқушы дұрыс немесе бұрыс жауап бергенін көре аламыз. Қай оқушының қандай нәтижеге жеткенін көре отырып және Excel-де шығарып алуға да болады. Сол арқылы оқушылардың 90-дық жиынтық бағалау бойынша оқушылардың оқу сапасын көтерілгенін байқай аламыз. Бұл интерактивті сервис тапсырмаларын жасауға арналған сайт. Оқушының өз оқу ресурстарын құрастырудың оңай жолы. Тапсырманы дайындау үшін әртүрлі шаблондар берілген. Викторина, сәйкестендіру, анаграмма, сөздерді табу және де тағы да басқа. Мәселен, мына формуладан байқай аламыз. Дыбыстық қимылдың, бейненің, мәтіннің интеграциясы жаңа мүмкіндіктері мол екенін бір дәлелі Learning Apps. Learning Apps білім беру сервисі болып қоймай, тиімді оқытуға арналған электронды құралдар жиынтығы. Мүмкіндіктері квесттер, викториналар, интерактивті видеолар, хронологиялық кестелер, сәйкестендірулер құрастыруға болады. Білімгердің сабаққа қызығушылығын арттырып, тақырыпты ашу мен түсіндіру жеңілдей түседі. Білім алушының бейне материал бойынша алынған білімдерін тексеріп бекітуге мүмкіндік туады. Тарих сабағы бойынша хронологиялық тапсырманы оқушылар орындайды және орындап болған соң дұрыс немесе бұрыс екенін тексеруге болады. Сабақ құрамын жоспарлау, интербелсенді сервистермен жұмыс жасау. Креативті инфографикаларды пайдалана отырып, сабақтарға тиімді пайдалана бастадым. Ұрпақтың ұлылығы ұстаздық ұлағатымен өлшенеді деген сөз дұрыс айтылған. Себебі білім сапасы мұғалімдер қызметінің жаңашылдығына тікелей байланысты. Оны Ахмет Байтұрсыновтың мұғалім қандай болса, мектеп сондай болмақшы деген сөзінен байқауға болады. Мұғалімге тек бір ғана пәннің кәсіби шебері болу жеткіліксіз. Өркениеттің соңғы жаңалықтарын игере отырып, озық тұлға болуға ұмтылуы тиіс. Назарларыңызға рахмет.